Ассаляму алейкум, бауырлар. Біліп жүремінге жазылыңыздар. Біліп жүремінге жазылу үшін осы жерде подписация бар видеоның астында. Қызыл болып тұрады. Сіздерде осылай болып тұру керек. Яғни подписация етсеңіз, осылай подписация болып кетеді. Лайк бассаңыздар, сіз мені еңбегімді бағалағаныңыз. Видеоның сапасы өте нашар болса, жоғарғы 3 нүктеге басамыз. Качество дегенге басамыз. Максималды качествоны таңдаймыз. Бұл жерде 480p. Осыны таңдайсыздар. Біліп жүремінде Instagram туралы видео сабақтар бар. Әзірше 27 видео. Алдағы уақыттарда 30-40-тан асады. Себебі Instagram-да көп заттар қосылып тұрады. Өзіңізге керекті видеоларды қарап шығыңыздар. Әсіресе осыны қарасаңыз, сіз Instagram туралы көп нәрсе білесіз. Тек Instagram емес, басқа да видеоларымды қарап шықсаңыз, алғысым шексіз болады. Болады кейде фотомызға бір жаман пікір жазылып кетеді, оны өшіргіміз келеді. Менде ондай бірінші рет болды, комментарийлер жаза береді. Ол үшін мысалы қазір көрсем, мен қай фотомды жаман комментарийлердің көбісін өшіремін. Так, бұл енді жаман комментарий емес, бірақ сонда да үстіне басып тұрамыз. Міне. Удалить деген бар корзинаның ішінде. Бір басасыз, басып тұрмайсыз. Мысалы былай болады, басып тұрамыз деген деп сіз басып тұрмаңыз. Просто бір бассаңыз болды. Яғни комментарийдің ішінде бір басасыз. Удалить етесіз жоғары жағында болды. Сіз мынаны бүйтіп оны заблокировать ете аласыз. Ограничить доступ қолдыра аласыз тек қана. Заблокировать. Ограничить етсеңіз ол комментарий жаза алмай қалады. Болды, ол өзіне көрінеді, болды. Құрметті менің сүйікті көрерменім, өтініш сенен. Біліп жүремінге жазылғаннан кейін, лайк басқаннан кейін мен Инстаграмыма да жазылып қойшы. Мен 2017-тен бері небәрі міне осындай подписчикке жеттім. Сондықтан подписация етіп, және историялар көп салып тұрамын, қайда бардым, қайда жүрдім. Пост енді арасында салып тұрамын, бірақ салып тұрамын. Кішкене бір-екі вайндарым болады. Подписчик саны көп болса, мен вайндар түсіремін. Мен өзім әзілқой адаммын, сондықтан маған жазылыңыздаршы, өтініш, Алла разылығы үшін. Постке Асан, төменгі пробел, Истай деп жазасыз. Видеоның астына да тастап кетемін. Және Инстаграм арқылы маған сұрақтарыңызды қоюға болады. Мен әрине барынша жауап беремін. Бірақ бірден айтайын. Мен бәрін біле бермеймін, сондықтан сабыр сақтаңыз.